Әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Биыл елімізде жалпы сомасы 7 миллиард теңгеге 67 нысан жекешелендірілді. Сөйтіп нарықта бәсекелестік артып, экономикаға қосымша қаржы тартылды. Бұған ең алдымен мемлекеттік сатып алу туралы заңның жаңа талаптары оң әсер етті. Жауапты министрлік ұсынған мәлімет бойынша әр байқауға орта есеппен 5 тұлға қатысады. Жалпы қаңтар-қыркүйек айларының аралығында 20 мың тапсырыс беруші мен 90 мыңнан астам жеткізуші тіркелді. Айта кетейік, науқан басталған уақыттан бері мемлекеттік 324 нысан сатылды. Олардың жалпы құны 86,6 миллиард теңгеге. Еуропалық қайта құру және даму банкі қазақстандық бизнесті қолдауға 8,161 миллиард теңге бөледі. Қос тарап өзара әріптестік туралы меморандумға қол қойды. Соның арқасында әр кәсіпкер 16% сыйақы мөлшерлемесімен 900 миллион теңгеге дейінгі қарыз алады. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту, тұрғын үй құрылысын қаржыландыру, инвестициялық жобаларды дайындау мен құрылымдау, мемлекеттік активтерді жекешелендіру сынды ынтымақтастық мәселелерін талқыладық. Инвестициялық және инфрақұрылымдық жобалар бойынша өзара тиімді әріптестікті кеңейту, шағын және орта бизнес өкілдерін қашықтықтан оқыту да күн тәртібінен түскен жоқ. Қаражат даму қорының кепілдігімен екінші деңгейлі банктер арқылы таратылады. Сөйтіп 6 миллиард 750 миллион теңге шағын және орта бизнес жобаларына, қалғаны бизнестегі әйелдер бағдарламасына беріледі деп мәлім Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингінің басқарма төрағасы Ерболат Досаев. Елімізде 2020 жылға дейін 4,5 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады. Бұл жұмыс Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге аспақ. Межелі мерзімге дейін жалға берілетін 1,7 миллион, кредиттік 2 миллион және коммерциялық 0,8 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Тиісті міндетке 444 миллиард теңге жұмсалады. Қазір жалпы аумағы 498,3 мың шаршы метр болатын 8,3 мың пәтер салуға бағытталған келісім рәсімделді. Жыл аяғына дейін бұл іске бөлінген қаржының 51,4 миллиард теңгесі игерілуі тиіс. Табысты адам өзін жоғары бағалайды. Бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.